Қостанай қаласы Бейімбет Майлин атындағы номері 7 мектеп гимназиясының 3 ә сынып оқушысы Жеңісбеков Дархан. Абай Құнанбайұлы, «Құлақтан кіріп бойдалар». Құлақтан кіріп бойдалар, әсем ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар. Әнді сүйсең, менше сүй, дүние ойдан шығады. Өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға, біреу түртсе я қақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді тіргізер, өмір тонын кигізіп, жоқты бар қып жүргізер. Есіткендей болады құлағы ескі сыбырды, ескі ойға көңілім толады, тірлікті өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын өткен күннің уларын, және ішінде ойлаймын жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын күнде алдағыш қуларға, есім шығып қашпаймын, мен ішпеген у бар ма?